Жаңалықтар легін жалғастырамыз. Шіліңгіл шілде тұрғындар үшін қиын болмақ. Синоптиктердің болжамы бойынша 10-шы шілдеге дейін облыстың басым бөлігінде жоғарғы қысымды өрістің әсерінен жауын шашын болмайды. Ауа райы 41 градусқа дейін қатты ыстық болады деп күтілуде. Ал көпті көрген үлкендердің айтуынша, шілде айының 10-шы жұлдызынан кейін 40 күн шілде басталады. Толығырақ тілші Гауһар Нұрлыбекқызы тарқатсын. 6-10 шілде аралығында солтүстік шығыстан соғатын жел оңтүстік шығысқа ауысады. 9-10 шілдеде облыстың оңтүстігінде жел екпіні 15-18 метр секундқа күшейеді. Оңтүстікте және облыс орталығында шаңды дауыл соғады. Также ожидается пыльная буря. Днем в регионе будет очень жарко. Өңірде күндіз өте ыстық болады, 35-39 градус. Облыстың оңтүстігінде 41 градусқа дейін қатты ыстық болып, күшті өрт қауіп төнеді. Күндіз облыстың оңтүстігінде шаңды дауыл сақталады. Сондықтан тұрғындарға сақтанып жүру керектігін ескертеміз. Жаздың екінші айы шілдеде күн барынша ұзарып ыстық көтеріледі. Шілде өте ыстық ай, оның ыстығы 40 күнге созылатындықтан қазақтарда 40 күн шілде деген сөз бар. Оны қазақ жазғы шілде және қысқы шілде деп екіге бөледі. Жазғы шілде 10 маусым мен 5 тамыз арасындағы жаздың ең ыстық 40 күні болады. Ал қысқы шілдеде 25 желтоқсан мен 5 ақпан арасындағы қыстың ең суық 40 күнін қамтып, бұл кезеңді кіші шілде деп атап кеткен. Бұл табиғат құбылыстары үркердің жерге енуі мен тас төбеде шақырайып тұру уақытымен пара-пар келеді. Қырдың ақсақалдары бұлар жазғы шілдені мұқият қарап отырады. Соған қарай қыста салқындық кетеді. Бүгін енді алдымызда мынау 40 күн шілде енді басталады ғой жақында. Осы айдың 10-дарынан бастайды ғой енді. Қыста қыстың шілдесі деген бар. Яғни бөрі сұрақ дейді. 30 күн, негізі 30 күн дейді, бірақ кейде ұзартылса 40 күнге барады. Ақсақалдың айтуынша, күннің ыстығына ертерек қамданып, егін шаруашылығын құртып алмау керек. Себебі қатты ыстықтан жер құрғап, арты құрғақшылыққа, тіпті ашаршылыққа әкелуі әбден мүмкін. Гауһар Нұрлыбекқызы, Айбек Ғалымов, жаңалық қызметі.